жеңіл қозғалатын арбаға серіп серіппелі пластинканы бектеміз. содан кейін оны иіп жіппен байлаймыз Остан кейін иілген пластинкаға тағы бір осындай арбаны тиістіріп қоямыз да жіпті кесеміз арбалардың екеуі де екі жаққа ажырай қозғалады арбаның жылдамдығын өзгерту үшін екінші дене керек болды Арбалары бір біріне әрекет етеді яғни олар өзара әрекеттеседі демек бір дененің екінші денеге әрекеті бір жақты бола алмайды екі дене де бір біріне әрекет етеді яғни өзара әрекеттеседі арбалар әрекеттескеннен кейін әр түрлі жылдамдық алады Өзірі әрекеттескеннен кейін аз жылдамдық алған арба туралы ал екінші арбаға қарағанда массивтілеу деп атайды оның массасы үлкен Өзірі әрекеттескеннен кейінгі жылдамдығы үлкен арабаның массасы кіші Өзірі әрекеттесу кезінде дененің жылдамдығы неғұрлым аз өзгерсе оның массасы солғұрлым үлкен деген сөз мұндай денені аса инертті деп атайды